Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым. Мен бүгін сіздерге қызық темада видео айтқым келіп отыр. Тамыр ұстау жайлы. Осы тамырды қалай ұстап біледі деген кісілер өте көп болады. Соған мен тіптен дайындалып келдім десем болады бүгін. Тамыр ұстауды шығыстың ішінде қазақ, Қытай, Тибет, ұйғырда жатады. Ұйғырда тамыр ұстайды. Содан кейін мына Индияларда тамыр ұстайды көбінесе. Индияларда тамыр ұстап біледі. Ал енді тамырды қалай ұстаймыз? Мысалы, мен сіздерге көрсеткім келіп отыр. Міне, қолымыз біздің. Бұны әр адам біле бермейді. Кейбіреу тамыры бүйтіп қазақша былайша айтқанда көріп айтатындар да бар, иә? Жоқ, олай емес. Тамыр мінекей кәдімгі біздің бас бармағымыз бар ғой. Осы бас бармақтың астынан кететін тамырдан ұстайды. Және бүйтіп ұстамайды ешқашан. Мінекей, мына 3 саусақпен ұстайды. Мына саусақтың астындағы тамырдан 3 саусақпен ұстайды мінекей. Тамырды ұстау ағза тепе-теңдігін қалпына келтіру, яғни бағыт береді. Тибет медицинасы, Қытай медицинасында айтады ғой, инь-ян деп жатады. Қазақша кәдімгі сыртқы дүние мен ішкі дүниеңді ұштастыру дейді. Сыртқы дүние мен ішкі дүние бір қалыпқа ұштасып жүру дейді. Энергия жолдары бір қалыпты жүру. Оны біздің қазақ қайтып емдеген. Айтыңыздаршы. Дем салып, су деп дем салған кезде бүткіл денеңнің бәрі жүріп кеткен. Адамның лебімен емдеген біздің қазақ. Ал Қытай, Тибет, олар инеменен емдеу жолын, энергия жолдарын инеменен, яғни инь-янды инеменен жүргізген. Ал біздің қазақ дем салып, я болмаса кешке жақын күн батып баратқан кезде ана батқан күнмен кетсін деген ойменен ұшықтаған. Ұшықтап, жаңағы суық сумен ұшықтап шашып жіберген. Я болмаса сол кездерде неше түрлі қазақтың ем-домдарын жасап жіберген. Міне көрдіңіз бе? Тамыр ұстағанда осындай емдерді жүргізіп отырған. Ал тамыр ұстағанда осындай ауруды дәлелдеп отырған. Мен мысалы өз басымнан өтті. Тамырын ұстап отырып, менен жасы үлкендеу әйел болды. Соны тамырын ұстап отырып, үні бойы ауыра берем, басым ауыра береді деген. Соны тамырын ұстап отырып, сіз енді қаралыңызшы, нейрохирургке барыңыз. Компьютерный диагностика қандайын жасайды, өздері біледі, барыңызшы дегенде, шын мәнінде нейрохирургке барған кезде жаңағы опухоль шыққан. Ол білмеген сол уақытқа дейін. Ол опухольді бірден ол операция жасап алдырып тастады. Сол сонша риза болғандығы, ондай жағдайлар менде өте көп кездеседі. Сол риза болғандығы больницадан шыққан бойымен рахмет айтуға маған келген ғой. Айналайын рахмет, мен білмей жүре беріппін деп. Мінекей көрдіңіздер ме? Сондықтан тамыр ұстау арқылы көп нәрсені білуге болады. Ол енді менің табиғатымда бар, мына табиғатымда да бар болып тұр. Және оқыған тоққаным бар, қосымша тәжірибем бар. Сол арқылы мүмкін білетін шығармын. Бірақ тамыр ұстауды маған бір кісілер келді, үйретші дейді. Оған қалай үйретесің? Білімі жоқ болса, я болмаса бойында бір ерекше бір қасиет болмаса, оған үйрете алмайсың. Ол әркім бір ұстайтын нәрсе емес. Сондықтан тамыр ұстаудың әдістері сіздерде, мысалы медициналық жағдайда таппай жатқанда тамыр ұстап біліп, арғарда өзіңнің қолынан келмесе, дәрігерге жіберіп осы жеріңді осылай тексертші дейтін болса, шын мәнінде ауруды анықтауға болады. Менде өте көп жағдай болды осындай. Мысалы бауырында эхинококк болған адам да келді маған. Тамырмен білдім соны. Тамырмен біліп құсып ауыра берген маған келген. Соны құсып ауыра берген. Содан тамырмен ұстап барып, сен УЗИге түсесің бе, дәрігерге баршы деп жіберіп, эхинококк ауруы шыққан болатын. Сөйтіп операция жасалған. Осындай жағдайлар менде өте көп кездеседі. Былай қарап отырсаң қызықты, былай қарап отырсаң өте мағынасы көп нәрсе. Мағынасы терең дүние бұл тамыр ұстау. Сондықтан сіз қалай тамыр ұстап білесіз дейтін болса, мен жаңағы оқыған кішкене ғана жолымды айтып өттім, және еңбек тәжірибемді айтып отырмын. Ал шын мәнінде бізде бұрынғы кезде тамыр ұстаған, көп тамыр ұстап емдеген, тамыр ұстап диагноз шығарған. Қазіргі кезеңде тамыр ұстау өте көп. Мысалы шығыстың Тибетінде, Қытайда, Индияда, әсіресе Грецияда, ояқта да өте көп тамыр ұстау. Сондықтан тамыр ұстау жеңіл қарауға болмайды. Тамырды білген адам, ол терең білімді адам деп есептеу керек болады.
ол шын мәнінде шын тамырды білген адам сондай. Бізде дәрігерлердің көбісінде диагностика жасағанменен үлкен жастағы дәрігерлер көбісі тамыр ұстайды. Байқап тұрсаңыздар, тамырыңызды ұстап отырып тексереді. Сондықтан тамыр ұстаудың үлкен ғылым екенін біле жүрсеңіздер дегім келеді. Ал егер тамыр ұстап, өздеріңіздің диагноздарыңызды білгіңіз келетін болса, маған келіңіз. Тамырыңызды ұстап, диагнозыңызды дәлелдеп бере аламын. Мүмкін мен сол ауруды, барлық ауруды 100%-ға дейін тіптен емдей алмайтын шығармын мен. Емдей аламын деп айта алмаймын мен. Үйтіп емдей аламын деп айтуға Құдайдан да қорқамын. Мен тек қана себепкермін. Бір ем Алладан деп айтып жатады ғой. Алла шипасын беретін болса, ем болып шығады мысалы. Шипасын бермесе, қанша жерден айтсаң да ем болмайды. Бір жағы ем болмайтыны, адамның миы дұрыс болмайды. Миын көбінесе біз соған ғана бағыттамаймыз. Біреулерге мысалы осы аптадағы өте көп болды. Өтінде тасы бар адамдар. Мен ана хирургке бардым дейді. Болар болмас тасты, еріп тастайтын тас. Болар болмас тасты. Бардым, хирург алып таста деп айтты. Мен енді қазір мынаны істең, алып тастауға приступ, қай уақытта тас приступ береді. Ол тек қана сен бір ерекше қимыл жасағанда, я болмаса майлы тамақ жегенде сондайда ғана приступ береді ғой, өзіне өзі тас жылжымайды ол. Енді ішіп көріңіз десем, ол ери ма, ермей ма дейді. Бұл миы оған дайын емес. Адамның миы қандай ауру болмасын, адамның миы дайын болу керек. Адамның өзі дайын болу керек. Өзі дайын болып, мен мына ауруды жеңіп шығамын деп өзі дайын болатын болса, шын мәнінде бәрі де жеңіледі. Сондықтан сұрақтарыңыз болса, бізге келіңіздер, емделіңіздер. Бірақ мен сіздерге айтам, мен 30 жылдан аса еңбек тәжірибемде авторский еммен емдеймін, комплексный емдеймін, бүткіл ағзаңызды түгел емдеймін. Кәдімгі анаңыздан жаңа туғандай болып, жеңілдеп қайтатындай қылып емдеймін. Беліңіз ауырса, тек қана беліңізді емдемеймін. Бел аяқты да ауыртады, бел басқа жақты да ауыртады. Мына бүткіл омыртқа бойы, мына қазір көрсетемін, әне жерде суретін. Бүткіл омыртқа бойының барлығында нерв тамырлары бар. Сол нерв тамырлар бүткіл организмге кетеді. Мысалы, иығым ауырды дейді. Иығыңыз ауырса, біздің көп дәлеліміз бойынша, иығыңыз ауырса, сіздің бүйрегіңізден болуы мүмкін. Иығыңыз ауырса, сіздің бауырыңыздан болуы мүмкін. Әр орган әр жерге жауап береді. Сондықтан мен авторский еммен комплексный лечение жасаймын дейтінім сондай. Бірақ жерде емдетеміз дейтін болса, келмей қойыңыздар. Мен түгел ағзаңызды емдеймін. Менің емдеу тактикам сондай. Емдеу жолдарым сондай. Сондықтан ауырмаңыздар, емделуге толық сеніммен келулеріңізге болады деп айтқым келеді сіздерге. Өзіме сенімді болғаннан кейін сол сөзді айтып отырмын. Адам сөз айтқанда да аузынан қаншалықты сөз шықты, қалай шықты, оның барлығы адамның сеніміне байланысты болады. Кейбіреуге барсаң, мысалы, сенімсіз жауап береді ғой. Ол адамнан ештеңе шықпайды деген сөз. Ал сенімді жауап берген адам сізге сенімді сөйлейді. Сондықтан сенімдеріңізді арқалап келулеріңізге болады. Мен әрқашан сіздермен біргемін, емдеуге сіздерге дайынмын. Интернет желісіне бөлісуді ұмытпаңыздар. Қоңырау шалып қойсаңыздар, әрқашанда YouTube желісінде мен шығып отырамын.